Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер? Бүгін мен Альтон KZ каналының жүргізушісі Ысмайыл Алмас. Бүгін біз Слендерина ойынын ойнаймыз, атышулы ойын. Қосылды. Мен бір жерден естідім. Страшно десең. Изи. Өте қорқынышты, досым, басып салғанымыз дұрыс болар. Жүрегі ауыр адамдарға ойнауға көруге болмайды де. Қаштық па далаға? Кілт керек, 8 кітап керек, бір кілт керек. Ашық. И Тамам, тамам. страшно. Қорқып тұрмын, құрметті көрермендер. Өте қорқынышты секілді. Страшно, достар. Жүрегі ауыратын адамдарға көруге болмайды дегендей. Ойнайсың ба? О, түсіп қойды. Ей, ойнайсың ба, Батырхан? А? Ойнайсың ба Слендерина? Артыңда келеді ана. Келеді қазір. Айттым ғой. Келді. А, аккаунт ашып алдым. Айттым ғой мен саған, артыңда келеді қазір деп. Ай, мә. Қайдан білгенбіз екен ба? Пш еткізді ғой. Қарасай, мына бір нәрсе атыла бастады. Ана жан жағыңда шек Слендерина келсе, кірпіш шамалы ат осылай сына бастайды. Соған қарап артыңда келе жатыр дедім. Ойбай, ондайда қашу керек, е. Елес пе ол? Любой жерден шығады, иә, походу. Нұрболат, саған жазылдым, 19 подписчик болды. Қанина? Мен аккаунт ашып алдым. Алмаз, саған жазылайын ба? Жазыл. Кітап керек. Құдық екен, достар. Лайк басып, подписаться ет. Ей, менің бүкіл видеома лайк басып шықты кім? Мәші Батыр. Нұрболат, келсей. Тұрып кет. Келетін уақытта айтам. Келді ме? Қаш, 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 қаш. Ай, бұл не болды, біз бірінші рет ойнап қалсақ. Бак болына болды, а? Бак болады. Бак? Далаға шығып өзімен өзі қашып кетеді бұның баг, білесің бе? Далаға шыға ма не? Мына үйде өзі қашып кетеді багында. Жоқ болып кетеді дегенім ғой. Дауысын ашып ойнағанда энергичный болатын сияқты. Екі жегенде жаман болады, дауысын жап. Жаман жей ма не? Иә, жегенде пах еткізеді. Пах? Артыңда келеді ау деймін кім. Кірпішке қарап ойлап жатыр, өйткені оны сынайын деп тұр ғой бір кірпіш. Қаштық. Жүгір. Қорқып тұрмай. Жүгір давай, дауысын жап, дауысын жап. Да, бірақ былайынша жегенде қорқынышты емес, дауыс болмаса, ә? Иә, Айттым ғой саған қаш деп. Көрдің бе? Өте қорқынышты, құрметті көрермендер. Міне, жегенін көрсетейік қазір. Жоқ деп айт. Кім ол? Кім ол? Кім ол? Кім ол, Нұрболат? Кім ол деймін? Тыныш, я, видео түсіріп жатыр, қойшы. Келген соң сұрарсың. Кім ол? Мына қара, мына қара. Қалып қал. Артында келе жатыр, ә? Келді деп айта аламын уже. Ей, тым қорқынышты қой анау. Қымбат, қымбат тұратын қорқынышты. Атып келеді, атышулы Слендерина. Қорқытты. Қорқып тұрмын, құрметті көрермендер. Кілт алу үшін өзіне сен. Кілт алатын қайсы карта деген білмеймін. Айтам, бірінші карта. Ерінсің ба, бұл ең қиыны ғой, үшінші карта. Сен үшінші карта емес, бірінші картаны ойнауың керексің, өйткені сен бағана ғана жазып жатырсың. Ал тут Слендерина келді деп ойлаймын. Пах еткізеді даже. Өте қорқынышты, құрметті көрермендер. Бұл жақта жүрек ауыратын адамдарға көруге болмайды деп кеңес беремін. Айттым. Қашты, қашты, қашты. Көрдің ғой? Пах етті. Пах етті. Міне, Нұрболаттың интросы. Бүкіл видеоға лайк бастың ба? Анау төбеден келатты ғой, Соты. ё-моё. Ё-моё. Сәлем, сәлем достар. Ой, кілт! Ес, кілт таптық. Бір кілт. Кеттік енді, есік ашыл. Бір кітап тапты шутақ. Кеттік, қашайық енді, есік қаяқта? Достар, біз кілтті таптық. Енді есікті табу керек. Йо, достар, бұл есік емес екен. Ашылатын есік қаяқта сонда? Мына қара, тағы бір кілт таптым. Ал, ал, ал. Қалай алады? Жақында болды. Не ол, взлом ба? Иә. Жазбаймын ба саған? Өте қорқынышты, құрметті көрермендер. Достар, ана жақта дауыс шығып жатыр, мән бермей ақ қойыңыздар. Қаштық па? Шкафтың ішіне тығыламыз қаяқ. Тығылуға болмай ма? Болады ғой. Дұрыс басып тұрмын. Достар, бізге кілттің бар, енді далаға қаштық. Келді. Кітап. Кітап керек бізге. Достар, біз 3 кітап, 2 кілт таптық. Юх. Бізде ойыншы бар. Кірпіш сынды, достар. Келді деген ой деп ойлаймын. Артқа қарағым келмейді. Меніп те. Мә, біреулер бізге дизлайк басты, 2 миллион Нұрболат. Қане. Бүкіл не лайк басып шығып жатсың ба? Күттейрім мына біліп алсаң ше. Ана тамда қан ағып жатыр вообще. Кіргім келмей жатыр. Біздің маған ғой. Достар, Слендерина ат жолы қойын деген рас екен. Шығады абайла. Өте қорқынышты, құрметті. Мә, біз артта ғой, ана есік өтіп кеттік. Тағы бір кілт. Достар, 2 кілт, бағанағы бір кілтті жұмсап едік, бір құлып тұрған Ей, келе жатыр ана. есікке. Бір қорқыныш дауыстар шығып жатыр. Дауысын жоқ қояйық та. Жоқ, реальность қашып қалады. Бірақ бізге ешқашан қорқу деген жоқ қой бізде, иә? Көтті айналдырып екі жаққа шықсам Слендерина. Бірақ Гренниден де Слендерина шығаруға болады бірақ. Былайша бірақ, Теддиді беске ұстап. иә, бірақ ол жаққа шығып қоймайды. Нұрболат, сен мына не жазып алдың ба? Иә. Мына қарасаң, мод Майнкрафтта ноутбук бәрі бар ғой. Өзім жазып алғанмын. Мына братан Слендерина қашып кетті ғой че-то. Бізден қорқады ба? Қазір келуі мүмкін, оған абайлау керек. Есік өзімен өзі ашылды ғой. Кітап. Кітап табылады. 8 кітап тапсақ, есік ашылады. Сосын бір кілт. Бірақ біз 2 кілт. Иә. Мынау ойын оңай деп ойламаппын, достар. Е, мынау мына жақта ғой. Кітап, кітап. 3 кітап жинасақ болды. Е, пайда. Йо, анарда басын көрсетті. Көрдің бе? Көрдім. Достар, Өте қорқынышты, құрметті көрермендер. видеоны аяқтаймыз деп ойлаймыз қазір. Бірінші қашып алайық. Е. Жоқ, жоқ, жоқ. Вау. Достар, міне негізінде қазір жеп қояды қараңғы. Жейді. Жеді. Қалай деген, иә? Осымен біз ойынды аяқтайтын секілдіміз, меніңше. Бес кітап, екі кілт тауып едік, бірақ ұтылып қалдық. Сіздермен бірге мен, Нұрбол. Жеңіске шырат, құрметті көрермендер. 10 лайкта жиналса, келесі серия шығады. Иә, сау болыңыз, құрметті көрермендер. Сіздермен бірге болған Ысмайыл Алмас және Бұл кезде Нұрбол KZ. Өте қорқынышты, құрметті көрермендер. Сау болыңыздар, сау саламатта болыңыздар. Смело лайк отырыңыздар, подписать етіңіздер.